Биылдан бастап Алматы облысында балалар үйін азайтып, ондағы тәрбиеленушілерді отбасылық тәрбиеге ауыстыру қолға алынды. Бұл жетім балалардың отбасында өсіп, еңбекке бейімделу үшін керек дейді мамандар. Қазіргі таңда аймақта 3000-нан астам жетім және ата-ана қамқорлығынсыз қалған бала бар. Оның 83% отбасылық тәрбиеге орналастырылған. Ал 536 бала білім, денсаулық және әлеуметтік қорғау жүйесінің интернаттық мекемелерінде тәрбиеленіп жатыр. Отбасылық тәрбиемен өскендер не нәрсенің де еңбекпен келетінін көзбен көріп көңілге түйіп өседі. Әлеуметтік жоба арқылы балалар үйін біртіндеп азайту көзделген. Со құжаттарын тексеріп, негізгі баланы өз отбасына алуға болады деген шешімге келгенде ғана береді. Кейін бала алғаннан кейін оны жыл бойы барып, қадағалап, бала қандай үйде тұрып жатыр, оның жағдайы, денсаулығы, мектебі, соның бәрін қадағалап тұрады.